О, о, не болды? А, бітті ма? Қазір шығам, шығам. Тез, тез. Қазір аламын коробка. Ё-моё, ой, қазір таксиді шақыру керекпін. Бол, бол, братан, 5 жұлдыз беремін ғой, ақша бермей бере беремін, бара беремін. Уф. Ай. А, а, ауыр ғой мынау коробка. Блин, не салып тастағанмын? А, кілем бәрін салып тастадым ғой. Блин, ауыр ғой. А, ой. Давай, келіңдерші, дейін, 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 дейін. Бол, келіңдер, келіңдерші. Тез, тез. Е, мен ғой жазған телефонына. Ақшаны жіберіп қойдым, бол, давай. Бер, кілт. Кілт бер, документ. Болды, уф. Уф, бәрі заттарды істеп қойғаным ғой. Белім ауырып кетті. Ай, отыру керекпіз. Ой, блин, отырып алу керек. О, белім ау, белім ау. Үйді қазір көрсетемін, подписчиктар. Ё-моё. Печенье, міне, мынандайлар бар. Сок, печенье бар, болды. Телевизор, екінші этаж, үшінші этажды потом көрсетемін. Екінші этаждың азақын көрсетемін қазір. Бірінші этажды көрсетейінші. Азақ көрсетемін бірінші этажды. Міне, мынандай туалет. Ұлдарский. Нормальный туалет. Көрейік. Мына жақта кілем, киім ілгіштер. Потом диван. Бол, нормальный сияқты. Қазір барып көрейік мына бөлмеге. Мына жақта бөлмеде ештеңе жоқ, жай бөлмелер. Болды. Ештеңе айтатын зат жоқ. Екінші этаж қазір айтамын. Бірінші көріп алайықшы. Көріп алдық. Свет қосып көрейік. О, міне, болды. Әлі 2 күнге жетеді мына свет. Потом төлеймін 2 күннен кейін. Міне, екінші этаж. Ертең балконды көрсетемін. Міне, менің бөлмем. Жесткий емес, бірақ нормальный. Сендермен Мико болды. Оқиғалардың бөлімі. Пока-пока.